Биыл Қазақ ұлттық географиялық қоғамы 19 ауқымды іс-шара ұйымдастырды. Оның ішінде Тұран жолбарысы мен Пржевальский жылқысын жерсіндіру жұмысының қолға алынғанын ерекше атап өтуге болады. Бұл туралы ұлттық музейде Кәрім Мәсімовтің төрағалығымен өткен Қазақ ұлттық географиялық қоғамы қамқоршылық кеңесінің кеңейтілген отырысында айтылды. Ұйым бастамасы мен Ұлытау ұлттық мемлекеттік табиғи паркін құру жұмыстары қарқын алды. Іле алатауында туристерге қол жетімді етіп салынатын алғашқы тау соқпағы да мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы. Қазақ географиясы сондай-ақ Арал, Зеренді аумағында туризмді дамыту шараларын жалғастырады. Шара соңында табиғаттың сұлу көріністері мен халық тұрмысын ерекше қырдан танытқан фотосуретшілер марапатталды. Везде участвует географическое общество, участвует активно. Географиялық қоғам келі Қазақстан жобасына белсене араласып келеді. Биыл мемлекет қаражатын пайдаланған жоқ біз десек болады. Орыс географиялық қоғаммен бірлесе жұмыс атқарғанымызда тарихи маңызға ие.